Аймақ басшысы Ермағанбет Бөлікбаев жұмыс сапарымен Нұра ауданына барды. Ауданның тыныс тіршілігімен танысқан облыс әкімі Нұра кентінде дәрігерлерге арналып жасақталып жатқан бұрынғы әкімшілік үй-жайды қайта құру жұмыстарын бағдарлады. Аудандағы ауқымды жобалар мен маусымдық жұмыс барысы да облыстық билік назарында. Мына екі қабатты бұрынғы әкімшілік ғимаратын дәрігерлерге баспана ретінде жасақтап, жалпы аумағы 700 шаршы метр тұрғын үй әзірлеу жұмысы биыл 15 мамырда басталды. Нұра аудандық аурухана тапсырысымен бұл ғимаратты 14 пәтерлік үй ретінде қайта тұрғызуда. Яки 2 бөлмелі 8 пәтер, 3 бөлмелі 2 баспана және 1 бөлмелі 4 пәтерді медицина қызметкерлеріне биылғы жылдың 90 айында табыстау көзделген. Начало работы вот этого года и общая сумма проекта 427 миллионов. Не хватает, недостает ответственности. Давай поищем. Жас мамандарды әлеметтік қолдау нәтижесінде Нұра ауданында 2022 жылы 7 дәрігер, ал былтырғы жылы 9 маман және бұл күнде 2 дәрігер жаңадан келіп жұмысқа кірісіпті. Бізде көз дәрігері, құлақ, осылайша дәрігер тапшылығы ауданда шешімін табуда дейді. Нұра кентінде әлеуметтік санаттағы үй кезегіндегі тұрғындарды баспанамен қамтамасыз ету ісі де қолға алыныпты. Баспанаға мұқтаж жандарды жалға берілетін пәтермен қамтамасыз ету үшін Нұра кентінде 4 пәтерлі үйлер салынуда. Сонымен қатар биыл 63 отбасы үшін пәтер сатып алу жоспарланып отыр. Кезекте 420-дан артық адамдар кезекте тұр, тұрғын үйге мұқтаж. Соған біз биыл 63 пәтерді сатып алуға республикалық бюджеттен қаржы бөлінді. Қазіргі таңда 2 пәтерді құрылыс жұмыстары басталды. Бұл жерде біз өзіміз жоба әзірлеп, мердігерлермен бірігіп 4 пәтерлі тұрғын үй сатып бір үйімізді 4 пәтерлі үйімізді жер учаскесін үнемдеп отырмыз. Ауданға іссапары барысында Ермағанбет Бөлекбаев ағаштан, темірден, матадан тұрмысқа қажетті бұйымдар жасайтын кәсіпкерлердің іскерлігімен де танысты. Облыс басшысы іскер жандар даярлаған бұйымдарды тамашалап, кәсіпкерлермен тілдесті, қажеттіліктерін мәселесін сұрады. Нұра ауданының әкімі құрылысқа қажетті материалдар, кеспектас даярлайтын кәсіпкердің жұмысын таныстырып, бұл кәсіпкер іскерлігін грант алып жүзеге асырып жатқанын да атап өтті. Жаңа қолғаптарымыз Елімізде кәсіпкерлікпен айналысамын, сұранысқа сай тауар өндіремін дейтін іскер жандарды қолдау тетіктер аз емес. Нұра ауданының кәсіпкерлері грант алып, іскерліктерімізді ілгерілетудеміз дейді. Нұрада өндірілген сауда белгісімен тамақ өнімдері де сатылымда. Сапорталының грант егері болды. 1300 сепаратор, оборудование, холодильник бәрін алып, мұны бүгінгі таңда өз ісін жүргізіп жатыр. Апта сайын ярмарка келеді, мұны майы, жұмыртқасы, ірімшігі, қаймағы өзінікі. Кетіп отырмын, сатып отырсын, жақсы өтіп отырмын. Бұрын үйде жайып отырған апай ғой. Ақша алып, бұны қазір жатпайды үйде бүгіс. Жұма сайын осында келіп сатып. Ярмарка, осы жерге келіп сатып тұрасыз. Орын бердік, сол орын өзінің орны бар, сонда тұрады сатып тұрады. Жақсы, жақсы. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Равиль Валеев, 5-ші арна.